Бәріне сәлем достар бүгін сіздер 2016 -шы жылы шыққан питомец фильмінің қысқаша шолуын көресіздер иттерді ұстайтын жерде сетт есімді жігіт жұмыс істейді ол өз ісіне берілген және иттерді өте жақсы көреді бір күні жұмыстан кейін ол бұрын ес түсіз ғашық болған холли есімді бұрынғы сыныптасымен кездеседі әңгімелесуден ол қыздың даяршы болып жұмыс істейтінін біледі сонымен қатар қыз болашақта кітабын жазып шығаруды жоспарлауда сэттің оны кездесуге шақыруға батылы жетпейді және қыз өзінің аялдамасында түседі кешке оның интернеттен профилін тауып холлидің жігіті жоқ екенін біледі қызға қалай жақындау керектігін білмей нейт есімді жұмыс орнындағы әріптесінен кеңес сұрауға келді ол жігітке сенімді болуға және оны күлдіруге тырысуға кеңес береді жұмыстан кейін сет қыздың профилін қайта қарап оның мен оған ұнайтын нәрселердің тізімін жасайды ол диалог жүргізіп және холлиді кездесуге шақыру үшін дайындалады қызбен танысқысы келген сет холли жұмыс істейтін кафеге келеді ол ұсқынсыз комплименттер айтып оны кездесуге шақырады бірақ қыз оның ұсынысын қабылдамады және оның жігіті бар екенін айтты дөрекілікпен бұл дұрыс емес деп жауап береді содан кейін холли чекті қалдырып кетіп қалады жігіт қызға байланып оның соңынан бақылай бастайды холли жұмыстан үйге келеді және осы уақытта оған эрик есімді бұрынғы жігіті қоңырау шалды ол қызды алдаған сондықтан олар ажырасып кеткен оның құрбысы клэр қызға жалғыз өмір сүру оңай емес екенін түсіндіріп эрикті кешіруге кеңес береді холи келесі күні жұмысында раушан гүлінің шоғын тауып алады кешке ол эриканың барына барып оған гүлді сыйлаған ол емес екенін біледі бірақ жігіттің өзі сәтті жоғалтпауға тырысып қыздан кешірім сұрауға тырысады Холли темекі шегуге шығып оның соңынан еріп жүрген сетпен кездеседі ол адам раушан гүлдері туралы сұрайды және сезімін айтады холли аңдығанды ұнатпайды және кеткелі жатыр Сет қызды онымен сөйлесіге тоқтатуға тырысады бірақ ол оны итеріп жібереді және бұрынғы жігітіне болған оқиға туралы шағымданады эрик холлиге тұрып сетті бірнеше рет орып кейін клубтан лақтырып жібереді содан кейін сет қыздың тастап кеткен күнділігін тауып алды үйде мәтіндегі әрбір бөлшекті мұқият сіңіреді жігіт жұмысқа барғанда ит ұстайтын сарайдан қараусыз қалған жертөлеге апаратын люкті табады бұл бөлмеде сет болат тор жасауды шешеді кейін ол транквилизаторды сатып алады және оны өзіне қолданып тексереді келесі түні холлиді сет аңдиды ол бақылауға назар аударып қорқып артындағы кенеттен пайда болған үйсіз адамға газ баллонын шашып жіберді. Бой жеткен үйіне қайтып келгенде сет жасырынып кіріп ұйықтатып ұрлап кетеді кейін ол қызды жұмысына апарады бірақ кіре берісті нейт журналға белгілеуді сұрайды күзетші құраптан дыбыс естиді бірақ сол кезде кондиционер шу шығарып нэйттің күдігі басылады сет күзетшіні алдап үлгереді де жайбарақат жертөлеге түседі онда үлкен тор бар және сол жерге холлиді орналастырады қыз оянғанда ол не болып жатқанын мүлдем түсіне алмайды және қашып шығуға тырысады таңертең сет ұйқыдан тұрып ештеңе болмағандай жұмысқа барады ол тұтқынға тамақ келеді, бірақ холли оны үшші әріпке жібереді қыздың онымен диалогы жасағысы келмейтінін түсініп сет тамақты алып кетіп қалады тамақсыз және сусыз өткізген күндерден кейін холли өзінің барлық күш қуатын жоғалтып сөйлей бастайды Сет қайтып келіп тамақ келгенде холли оны жалғыз қалдырмауды өтінеді бірақ сет олардың арым қатынасының шекарасын анықтағысы келеді ертең ол қайтып келетінін және олар міндетті түрде бәрін талқылайтынын айтады кешке қыз галлюцинацияларды көріп құрбысымен сөйлесе бастайды Сет қайтып келгенде холли оны не үшін ұрлап кеткенін білуге тырысады жігіт оны құтқарғысы келетінін айтады бірақ егер ол мұны істеу мүмкін емес екенін түсінсе онда қызды өлтіруге тура келеді ол холлиді кездестірмес бұрын өмірдің ағымен жүріп мүлдем пайдасыз болғанын айтты Сет холлидің өзі айтқан адам емес екеніне сенімді жігіт оның келесі жолы кездескенде көпшілік алдында бетперде кимейтін шынайы бетін көргісі келеді келесі кездесуде сәт күнделігін көрсетеді махаббат туралы жолдарды оқып жігіт қыз жазғандай махаббат физикалық процестер үшін емес бардың бәрін бағалау деп жеткізді холли жігітті махаббат үшін бәрін беруге дайын аянышты жігіт ретінде әшкерелеуге тырысады Сет есіктен шыққан бойда үнемі сөйлесетін клэр туралы сұрақтар қоя бастайды холи ештеңе білмеймін деп немесе түсінбеймін деп жауап береді бірақ қыздың күнделігін толып оқып шыққаннан кейін жігіт ол ойлағаннан да көп нәрсе біледі анықталғандай клэр шынымен де жоқ болып шықты қыз әрқашан құрбысының галлюцинацияларын көрді тіпті сол күні үйде ол жалғыз болған барлығы клэрдің оған қонаққа келіп жігітімен жатуынан басталды бұл туралы холли білгенде клер одан кешірім сұрауға тырысты бірақ ашулы қыз әдейі көлікті соғып кейін ол апаттан кейін тірі қалған құрбысын аяусыз өлтірді бірақ мұнымен бәрі бітпеді холлидің күнделігінде жан түршігерлік кісі өлтіру сериясы туралы баяндайды бақылау кезінде жігіт осы қылмыстардың біреуіне куә болып күнделікті тек автордың фантастикасы емес шын мәнінде холлидің мезгіл мезгіл жасайтын нағыз кісі өлтіру екенін түсінді жігіт қызды галлюцинациядан ауырып қалды деп ойлап оларды шындық ретінде қабылдайтынын түсінді ол қызға оны құтқарғысы келетінін айтты себебі қыз өз құрбысының өліміне өзін кінәлі сезініп қанышерлікті тотатқысы келмеді холли жігіттің қателескенін және ол қызық үшін адамдарды өлтіргенін жеткізді содан кейін қыз өзін өлтіремін деп қорқытады және басын торға бірнеше рет ұрады сэтт есеңгіреп қалды кейін жарықты өшіріп үйіне кетті ол ойларын жинап қызға өзін басқара алмайтынын көрсетуді шешеді келесі күні ол тамаққа тек екі шоколад әкеледі бұл холлиді ашуландырды Сет оны аштықта ұстауға шешім қабылдады қыздың айтуынша түнде олар көл жағасында үйде бірге тұратын түсті көрген жақсы мінез құлқы үшін сет тамақ әкелуге уәде беріп шығып кетеді жертөледен шыққан сәтте оны күзетші байқап қалады ол жігіттің ғимараттың қараусыз қалған қабатында не істеп жатқанын тексеруге шешім қабылдап және көп ұзамай холиді табады біраз уақыттан кейін сет қайтып келіп қызды қалай шығаруға тырысып жатқан нейдті байқайды мұны байқаған холи махаббат үшін құрбандық шалу керектігін айтып кісі өлтіру туралы меңзейді жігіттер төбелесе бастайды содан Сет қыздың көмегімен жеңіске жетеді кейін холли жігітке нейтті өлтіруді бұйырды Сет бетон блоктың көмегімен дәрменсіз күзетшінің басын жарды мұндай жағдайларда тәжірибесі бар қыз айғақтарды қалай жасыру керектігін айтады сет күзетшінің денесін бөлшектеп еттің бір бөлігін иттерге беріп қалғанын өртеп жіберді сосын басшыларына телефон соғып нейтің жұмыс орнында отыруды өтінгенін кейін жоғалып кеткенін хабарлайды холи кісі өлтіру кезіндегі сезімдерді жақсы көретініне сендіруге тырысады ол жігітті азғырғысы келді бірақ ол оны қажет шара болды және ол оған ұқсамайды деген сөздермен одан бас тартады қыз қатты ренжіп жалғыз қалуын сұрайды жұмыста жігіттен тергеуші жауап алады одан жоғалған күзетшіні өлтірді деп күдіктене бастайды себебі сет жалған куәлерді беруде жігіт қайтадан холлиге оралғанда ол оның ештеңе жемейтінін байқады сет оған қатты уайымдайтынын айтады өйткені ол оған қымбат бірақ қыз саусағын кесу арқылы махаббатын дәлелдеу керек деп жауап береді бұл жындының бос әңгімесі деп келіспейді сет содан кейін холли өзінің сезімі туралы және оның бала кезінен ақылсыз болғаны туралы айтады одан бәрі бетін қайтармас үшін ол жұрттың алдында кейіп танытуды үйренді сэт кетейін деп жатқанда ол оған тек тордағы үй жануары деп қабылдаса қайтып келмеуін айтты қыздың айтқан сөздерінен кейін сет ессіздікке түседі ол оның ұсынысын қарастырып әлі де оны жақсы көретінін және оған көмектескісі келетінін дәлелдеуді шешеді үлкен қиындықпен жігіт саусағын кесіп тастайды бірақ содан кейін холли пышақты алып құлыпты ашуды бұйырады егер ашпаса өзін өлтіремін деп уәде береді тордан шыққаннан кейін холли оны жақсы көретінін айтып жігітті сүйеді кейін оның тамағына пышақты соғады біраз уақыт өтеді холли эрикпен қайта қосылды бірақ жігітті оны алдауды әлі жалғастыруда ол жігітін өлтіргісі келгенде үйден шығып аңғарға кетеді онда дәрменсіз сет торда отырады қыз оған жігіті туралы шағымданады холи сеттің барлық нәрсе істеуге дайын екенін түсінгенде оның жүрегінен ауырлық түседі осымен фильм аяқталды достар сіздермен болған киношолу арнасы келесіде кездескенше